Африка елдері туризм саласын дамытуға анталы. Аңшылар мен жануарларды жабай табиғатта көргісі келетін жұрт, мұнда сафари турларға бұрыннан келетін мәлім. Сонда соңғы кезде бұл құрлық экстремалды спорт түрлерін ұнататын туристерді көптеп тартып жүр. Африканың оңтүстігіндегі Замбия еліне жыл сайын мыңдаған турист келеді. Бұл қанын жүгіртіп демалысынан ұмытылмайтын әсер алуға тырысқан жұрт. Ал бұл елде осы үшін бүкіл жағдай бар. Замбияда әлемнің табиғи жеті ғажабы қатарына кіретін әйгілі Виктория сарқырамасы орналасқан. Виктория сарқырамасына туристер әдетте 4 тәулік немесе одан да көп мерзімге келеді. Мұнда адреналин жүгіртетін 20 түрі жетеді. Бәрі жақсы ұйымдастырылған. 80-ші жылдардан бастап қызмет етіп жүрміз. Сондай-ақ бұл табиғаты керемет әдем аймақ. Симон Бишоп өмірінде дельтапланмен алғаш рет ұшайын деп тұр. Ол Виктория сарқырамасының үстімен айналып өтпек. Бұл тек жүйкесі мықты адамдарға арналған сапар. Ұзақ уақыт көзімді аша алмадым. Тек екінші айналымда төмен қарауға батылым жетті. Расында да тамаша көрініс. Банжи джампинг экстремалдардың ұнататын тағы бір ойын сауығы. Олар арқан байланып биіктігі 152 метр көпірден төмен секіреді. Сондай-ақ мұнда рафтингке өте қолайлы долөзен Замбези бар. Ағысы күшті осы өзенді салмен өтіп, өзін сынау үшін мұнда әлемнің түкпір-түкпірінен мыңдаған адам келіп жүр. Үкімет экстремалды туризмді дамытуға үлкен көңіл бөледі. Себебі бұл өнеркәсібі дамымаған осы аймақ тұрғындарының негізгі табысына айналған. Әсемай Сахип, Қанат Базылхан, 24 кезет.